Абай облысындағы орман өрті ауыздықталды. Төтенше жағдайлар министрлігі 14-ші маусымда сағат 21:00-де әуеден барлау және жедел жағдайды бағалау қорытындысы бойынша Семей орманы табиғи резерватының аумағындағы табиғи өрттің оқшауланғанын хабарлады. Төтенше жағдайлар бірінші вице-министрі Ибрагим Күлшімбаев өртті толық сөндіру 4-5 күнге дейін созылуы мүмкін деді. Сондай-ақ генерал-майор Төтенше жағдайларда 60-70 жылғы техниканы қолданып жатыр деген ақпаратты жоққа шығарды. Дегенмен әлі 470 техника жетіспейді. Ең тозығы жеткен техникаға 20 жыл толған дейді. 15 адамның өмірін қиған Семей орманындағы алапат өрт оқшауланды, бірақ толық сөнген жоқ. Бүгінде 60 000 гектар орман алқабы жанып кетті. Төтеншеліктердің айтуынша, алдағы 4-5 күнде өрт толық сөндіріледі. Өрт ошақталанды. Ол бойынша біз кеше сағат 9-да хабарлама бергенбіз. Бірақ әлі өрт сөндіру жұмыстары жалғастырылып жатыр. Толық сөндіруге дейін керекті күш құралдарды қалдырып, басшылық әлі сол жерде. Бірақ енді тұрғын үйлерге, елді мекендерге қауіп жоқ деп айтуға болады. Орман өрттері өрт сөндірушілердің техникалық тұрғыда қаншалықты жабдықталғанын көрсетіп жатыр. Осының алдында мәжіліс депутаттары Абай облысына барып, төтеншеліктердің пайдаланып жатқан техникасын көріп, жағаларын ұстап келгенді. Олар 60-70 жылғы көліктермен жүр деген еді. Алайда вице-министр Күлшімбаев мәжілісмендердің бұл ақпаратын жоққа шығарды. Саланың техникамен жабдықталуы 80%-ді құрайды. Дегенмен әлі 470 техника жетіспейді, ең тозығы жеткен техникаға 20 жыл толған деді. 60 жылғы техника бізде жоқ. Енді ол дұрыс емес ақпарат. Қазіргі уақытта бізде 3200-дей артық бірлік техника бар, бірақ жалпы саны бізде 3600-ден артық болу керек. Сонымен 400-дей бірлік техника әлі жетіспейді. Оның бәрін қазір кешенді жоспарға салып, соны қарастырып отырмыз. Осы алдымыздағы 3 жылдың ішінде алуға. Вице-министрдің айтуынша, төтенше жағдайлар министрлігінде су ағызатын құрылғымен жабдықталған 33 тікұшақ бар, бірақ оның тек 16-сы ғана өртті сөндіруге арналған, қалғандары іздеу, барлау жұмыстары үшін қолданылады. Алайда біздің елде өрт сөндіруге қолданатын ұшақ жоқ екен. Генерал-майор оның бәрі қаржыға келіп тірелет дейді. 2027 жылға дейін жаңа техника сатып алу үшін 605 миллиард теңге қарастырылған. Оның 537 миллиард теңгесі төтенше жағдайлар министрлігіне бөлінген. Ал дер кезінде ауыздықталмаған Семей орманындағы өрт үшін онда қаза тапқандар үшін төтенше жағдайлар министрлігі жауапкершілігін сезіне ме? Біздікілер өзіміздің қызметкерлерімізді апардық, ұйымдастыру жұмыстарын өзіміздің жасап жатырмыз. Ал енді ең басынан жаңағы өрт сөндірген, енді жаңағы орман шаруашылығының басшылығы. Яғни сіздер жауапкершілік министр, ол экология министрі жауап берген болған. Енді олардың жұмыстары. Сіздер кеш бардық деп есептемейсіздер? Жоқ, кеш бардық деп есептемейміз. Сенаторларда төтенше жағдаймен күрес жұмысы орман өрттерінің жылда қайталануы жүйедегі жұмыстың тиімсіз жүргізіліп жатқаны деп есептейді. Енді 15 адам қаза болғанында айтып жатырмыз, көңіл айтып жатырмыз. Бірақ енді осы Абай облысындағы жағдай осы бүкіл жүйеміздің уақытылы әрекет етпегендігін, үйлесім құрылымдардың арасындағы үйлесімнің жоқ екендігін, тәртіптің жоқ екенін анық көрсетті. Сенат төрағасы айтқандай, Семей орманының өртінен 15 адам қаза болды. Алайда бас прокуратура соңғы табылған орман шаруашылық қызметкері Сергей Архиповты осы тізімге кірмейді деп мәлімдегенді. Бірақ премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова, марқұм тракторшының отбасы ешқандай жағдайда мемлекет көмегінсіз қалмайды. Отбасы асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы және мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдерді міндетті түрде алады дейді. Ал өрт сөндіруге қатысқан қатыспағанына қарамастан бұл қаражат төленеді деп отыр Дүйсенова ханым. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.